Елімізде өмірінде мектеп партасына отырмаған Маугли балалар бар. Бүгін сенатта отбасында туындайтын дауларды талқылауға жиналған құзырлы орган өкілдері осындай мәліметпен бөлісті. Шалғай аймақтарды қойғанда мұндай жаға ұстатарлық жағдайлар ірі мегаполистерде жиі тіркелетін болған. Бас прокуратураның дерегінше көбіне ішімдікке я есірткіге тәуелді ата-аналар баласын осындай деңгейге жеткізеді. 1000-ға жуық бала ешқандай әлеуметтік статусы белгіленбегені анықталды. Бұл жұмысқа тікелей прокурорлар қатысып, қазіргі таңда олардың әрқайсысының қай жерде оқитыны, қай жерде балабақша баратыны анықталып, жұмыс жүргізілуде. Дегенмен осы бағдарламаның зерделеу нәтижесінде бір-бірімен туысқандарына баланы беріп жіберген, өмірі балабақшаға бармаған балдар, өмірі оқуға бармаған балдар анықталып,